Теңге демекші, биыл ұлттық қордан еліміздегі банк жүйесінің қолдауға қосымша 1 триллион теңге көлемінде қаржы бөлінбек. Үкімет мұндай қадамға қаржы саласында қордаланған мәселелерді шешу үшін барып отыр. Нақты айтқанда, банктердің несиелік қарыздарын өтеуге көмектесіп, экономикалық даму қарқынын тежемеу. Бұл қадам қиын-қыстау кезеңде еңсеріп келетін қаржы саласының қарқынына қалай әсер етеді? Осы тақырып бүгін Алматыда өткен қаржыгерлер саммитінде талқыланды. Семинарға қатысқан ұлттық экономика министрі экономиканың барлық саласында жаңғырту кезеңі өтіп жатқанына тоқталды. Әсіресе көрші елдермен еркін сауда-саттық қатынасының маңыздылығын айтты. Бұл орайда Өзбекстан, Пәкістан, Үндістан және Иран елдерімен тауар алмасуды арттырып, бірлескен инвестициялық жобаларды көбейту керек деді. Еліміздегі жалпы ішкі өнімнің 15% сауда-саттықтың үлесінде. Бұл көрсеткіш қазір біртіндеп қарқын алып келеді. Жалпы еліміз жыл сайын сыртқы нарыққа 25 миллиард теңгенің тауарын экспорттаса, соның 8 миллиарды кәсіби қызмет көрсету. Сондықтан да біз бұл салаға ерекше назар аударамыз. Басқосуды сақтандыру саласының болашағы да сөз болды. Елімізде бұл сала әлі кенжелеп тұр. Сұраныс аз болғандықтан жеке инвесторлар да белсенділік танытпайды. Дегенмен келесі жылы оң өзгеріс болады дейді мамандар. Ұлттық банк сақтандыру саласына бірқатар өзгертулер енгізуді жоспарлап отыр. Ол заңнамалық өзгерістер 4 кодекспен сақтандыру туралы 26 заң баптарына өзгертулер енгізіледі. Сөйтіп сақтандырудың барлығы электронды түрде жасалады. Екінші деңгейлі банктерге үкімет тарапынан қомақты қаржылай қолдау 2009 жылы болған. Сол жағдай биылды қайталанып отыр. Көмек алып, бірақ сенім үдесінен шыға алмаған бірқатар банктер сол қателіктерін қайталамауы тиіс дейді сарапшылар. Алмас Садуақас, Ерлан Абжанов, Валентин Лобанов. Қордың жаңалықтар, Алматы.